Армысыздар айтысмасаның көрермендері. 11-ші Наурыз күні не болды? Қысқаша шолып өтейік. Кешеден бері елден елге таралып жүрген ақпараттың бірі Кәрім Мәсімовтің қисапсыз байлығы менен Байқоңырдағы Ресейді қолдаған акция болатын. Ал бүгін одан да сорақы дүниелердің бет ашылып жатыр. Ең бірінші жақсы жаңалықтан бастасақ, Украинаға Қазақстан халқының жинап берген гуманитарлық көмегінің екінші бөлігі кетті. Ол 40 тоннадай керек жарақты дүние. Украинаның Қазақстандағы елшісі Қазақстан халқына қатты риза екенін алғыс білдіретінін айтты. Ал енді соғыстың жағдайы қалай болып жатыр? Сарапшылардың айтуынша, екі елдің әскер шығыны да өте көп. Ресейдің 12 мыңнан астам әскері қаза тапқан болса, ал Украинаныкі 8-9 мың деген болжам бар. Бұл оңай өмір емес. Бұлардың артында қаншама отбасы еңіреп қалды десеңізші. Әскери шығында, экономикалық шығында болып жатқан менен, Ресейдің әскери қолбасшысы Шойгу әрде ойдағыдай, бәрі де жоспар бойынша өтіп жатыр деп Путинге есеп беріп отыр. Ал Ресей халқы болса, елден кетіп жатқан түрлі брендтер мен қылаяғы ішетін тамаққа дейін керек жарақтыны алып қалуға үлгеріп, күн түндеп кезекте тұр. Шынмен де жоспар бойынша ма, жоспар бойынша болса халықтың жағдайын неге ойламады екен деген сұрақ туындайды. Кеше ғана Ресей Украинадағы перзентхананы бомбалап, өмірге енді келген сәбилерді бомбамен күтіп алған еді. Ал бүгін де онысын қоймапты. Бейбіт тұрғындарға әлі де оқ жаудыруда. Бүгін әуежайға соққы жасап, әуежайдың маңындағы бірталай халықтың тынышын алып, жарақаттаған көрінеді. Өзінің күші жетпейтінін білді ме екен, Шойгу Ресей үшін соғысуы мүмкін сириялық жасақтардың келе жатқанын айтыпты. Бұларды Шойгу бүгін еріктілер деп атапты. Шынмен де еріктілер ме, әлде жалданбалы содырлар ма, оны бір Құдай білсін. Ал Украина болса, еш елден азаматтар шақырмай, еріктілер келем десе, есігіміз ашық деумен қатар, өздері соғысқа аттанып жатыр. Мына суреттерге қараңызшы, қандай аянышты, қандай қимастық. Бейбітшіліктің қадірін осыған қарап білерсің ау. Ресейге сириялық жасақтармен қатар Лукашенко деген нөмірі бірінші Ресейдің қолдаушысы Мәскеуге барыпты. Путинмен кездеседі екен. Менің ойымша бұл кездесуден кейін Белорус әскері Украинаға жаппай басып кіруі және Киев шабуылына қатысуы мүмкін. Құдай сақтасын дейміз. Шойгу Ресей үшін соғысатын әскерлер жинап жатқанда Украина Ресейдің қорғаныс министрі Сергей Шойгуға алғыс айтыпты. Қалай дейсіз ғой, оның жемқорлығы үшін. Яғни ол жемқор болмағанда талай жылғы бөлінген ақшаны шынымен де әскери техникаға бөлген кезде Украинаға Ресеймен соғысу мұндай жеңілдірек болмас беді. Құдай сақтасын, біздің елде соғыс бола қалса не болмақ? Бізде әскерге бөлінген қаржылар қайда кетіп жатыр? Әскери қабілетіміз қалай? Қаңтардағы оқиғада жылап сықтап, видео жолдап тұрған әскерлердің түрін көріп, соғысты елестетудің өзі қиын. Ал Ресейдің сыртқы істер министрі Лавров Түркияға барыпты. Ол кісіні кереметтей қарсы алған екен. Біз сияқты шапан киіп, біреуге кигізетін шапанын өзі киіп алмай, түркиялықтар оны байрақтар әнмен қарсы алыпты. Бұл Лавровқа өте күшті сый болды деген ойдамыз. Ал бір тыңдап жіберсек. Шойгу мен Путин бәрі де ойдағыдай деп отырғанда, Америкадан Байдекен бүйдепті. Ресейдің сауда-саттық дегеннің бәрін пашақ-пашағын шығарамын, бәрін құртамын депті. Бағанағы көрген кезекке қарағанда, шын менде солай болады ау. Ресейдің экономикасының құлдырауы, рубльдің көкке ұшып кетуі бізге қатты әсерін тигізіп жатыр. Түйені жел ұшырса, ешкіні аспаннан көресің деп, бізге сол ешкінің тағдыры туып тұрған секілді. Сарапшылардың айтуы бойынша Қазақстан әлемдегі рубль құны жоғары жалғыз ел. Тіпті Ресейдегі рубль құнынан да жоғары көрінеді. Бұған күлеміз бе, жылаймыз ба? Теңгенің тағдыры не болмақ? Теңгемен жалақысын алып күн көріп отырған халықтың жағдайы не болмақ? Қымбатшылық келе жатыр ма? Құдай сақтасын деген ғана үміттеміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Соғыстағы сұмдық ақпараттарды естіп отырып шағаңды ұстайсың. Соғыс бітіп, бейбітшілік орнап, бір тараптың жеңіп шығуын тілейміз. Айтысмаса арнасына жазылып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.